Бүгін Астана тұрғындары Ұлы Отан соғысында кеудесін оққа тосқан отандастарымыздың ерлігін, оның ішінде 316 атқыштар дивизиясының ерен еңбегін тағы бір мәрте еске алды. Кеңес одағының батыры Бауыржан Момышұлының ескерткіші алдында әскери патриоттық акция өтті. Бірегей шара тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы мен дивизияның 75 жылдық мерейтойына орайластырылған. Батыр бабалардың рухына тағзым ету үшін жастар, мәжіліс депутаттары, соғыс және еңбек ардагерлері арнайы келіп, жылы лебіздерін білдірді. Сондай-ақ бірқатар азаматтарға халқымыздың біртуар ұлы Бауыржан Момышұлы атындағы төсбелгі табыс етілді. Қандай бір соғыс болмасын, өзінің ізгі жарасын қалдыратын белгілі. Бүгінгі тәуелсіздіктің мәңгілік ел жолындағы жас ұрпақтың санасын тәуелсіз сана қалыптастыра отыра, елбасымыз айтқандай, еліңнің ұлы болсаң, еліңе жаның ашса, бойыңда азаматтық намысың болса, Қазақтың жалғыз ұлттық мемлекетінің нығайып жолында теріңді сығып жүріп қызмет ет. Екінші жүйені соғыс кезінде бұл 316 атқыштар дивизиясының алатын орны өте ерекше. 28 адамнан тұратын бұл атқыштар дивизиясы осы Ұлы Отан соғысында фашистерге, яғни немістерге қарсы өздерінің кеудесін жан дүниесімен соғысқан біздің ата бабаларымыздың бірі. Бұл бұлар туралы біз келесі ұрпаққа да жеткізіп насихаттап отыруымыз керек деп ойлаймын.